Жедел ақпараттарды жеткізуді жалғастырамыз. Ассалаумағалейкум, қазақ елі! Қазақстанда болып жатқан ең соңғы ресми жаңалықтарды біріншілердің қатарында біліп отырғыңыз келсе, арнамызға жазылып, видеомызға лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Түркістанда 100 жасқа келген қарияның ұл-қызы ғасыр тойын жасап берді. Түркістанда ғасыр жасаған ақсақалдың құрметіне арналған мерейлі той өтті. Бұл қуанышты қарияның ұл-қыздары жасап берген. Тойдың видеосы TikTok желісінде пайда болды. Той иесінің қыздары әкеге алғыс әнін орындап, ерекше құрмет көрсетеді. Автордың мәліметінше, қария төрт қыз, бес ұлдың әкесі. Бұл сәтті көрген желі қолданушылары 100 жасаған қарт тұрғынға амандық пен саулық тілеп, ақсақалдың ұл-қыздарының бұл тосын сыйына ерекше сүйсінді. Қандай әдемі! Қыздары бар бақытты әке. Әке-шешесі бар қыздар бақытты. Керемет, қандай керемет көрініс! Сүйегі асыл ғой, Алланың берген сыйы. Бізге де атаның жасын берсін. Алла күш-қуат берсін, бізге де жұғысты болсын. Алла бәрімізге жақсы қартаюды нәсіп етсін. Әкелеріңіз аман болсын, дейді желі қолданушылары.